Пайғамбарды сағындым, туғанда ол дүние нұрланы. Келді деп ғажап бір бала, таң қалған екен анасы. Құрсақтан шыққан шұғлаға пайғамбарды сағындым. Жарқырап тұрды сол жарық, белгісін берді Алланың. Пайғамбар болып таңдалып, ізінен еріп бар қауым. Елшілер ісінен данық, түйіндеп мәңгі қалғанын пайғамбарды сағындым. Пайғамбарды сағындым, жұпардан иісі болатын, дидары айдай толатын, жүзін бір көрген кісінің жүрегі тыныш табатын пайғамбарды сағындым. Туысқа көңілі бөлінген, әлсізге нұры төгілген, сипаса басын жетімнің өнеге болып өмірден, аялы алақаны да жібектен жұмсақ көрінген пайғамбарды сағындым. Сағындым, біз үшін жаны жүдеді, біз үшін дұға тіледі, үмбеті үшін есілген, не деген жылы жүрегі пайғамбарды сағындым. Дін үшін күшін сарп еткен, баянсыз істі тәрк еткен, ғұмырыменен Құранның бар ғажайыбы жарқ еткен, өміріменен аятта Алланың өзі ант еткен пайғамбарды сағындым. Пайғамбарды сағындым, ең соңғы буын үмметті, бауырым депті құрметті сахабалар бұл сөзге таңғалып, олар кім депті, бұл сөздің сырын білмепті. Ай бауырларым, сол еретін дәуірі кейін келетін, ғажайып болып иманы көрмей ақ маған сенетін, кім көрмей иман келтірсе тура жолды көретін пайғамбарды сағындым. Пайғамбарды сағындым, қауымы қарсы беттеген, елінен безіп шеттеген, өз елі өзін қудалап, жер ауып кеткен Меккеден. Пайғамбарды сағындым, қауымнан болып үмітті, Таифке барып кіріпті, қадірін білмес ессіздер таспенен соғып ұрыпты. Мүбарак қаны ақса да, ең көркем сабыр қылыпты. Пайғамбарды сағындым, рахымы болған Алланың. Асыл пайғамбар сынаққа сабыр етеді, періште бірден жетеді, бұларға екі тауда кеп төңкере салсақ нетеді, сені кім өкпелетеді? Ай болса да тәні ауырған, үмітін үзбей бауырдан, төңкертпей сондай елшіміз, Аллаға сондай жалынған, олардан ұрпақ шықсын деп бір Аллаға табынған пайғамбарды сағындым. Пайғамбарды сағындым, Алланың хақын ақтаған, Алланы дайым мақтаған, ертелі кеш еске алып, мінажатын сақтаған пайғамбарды сағындым. Ақ жолға қадам бастырған, дін десе көзі жас тұнған, үмбетін деп біздерге аят хадисті бас қылған, көрсетіп дінді түгелдей мұсылмандарға тапсырған пайғамбарды сағындым. Пайғамбарым құрметтім, өзіңді мәңгі үлгеттім, өсиетіңмен жүремін, өзіңнен қалған сүннеттің, өзіңнің жолың үлгі боп өмірдің жолын нұрлы етті. Шапағатыңнан мақшарда үміті болған үмбетпін, пайғамбар сенің мұраңда хикмет бар үлгі қыларға, елшінің еріп ізімен арманым көру өзіңді тілеймін соны дұғамда. Алейхиссалату вассалам.